Урал қаласында қысты шығарып салу мерамы кейін көлемді аталып өтілді. Демалыс күні шахар халқы мәдене және демалыс саябағына жиналып, ерекше көңіл көтерді. Ән тыңдап театрланған көріністер тамашалаған көпшілік аңызға сай көктемнің келуіне қарсы қарақша елді өртеп мәре сәре болды. Орыс халқының көне мерекесіне жиналған жұрттың қарасы мол. Мерекелік шараға біздің түсірілім тобымыз да қатысып қайтқан болатын. Бірге көрейік. Ашық аспан астында орнатылған сахналарда өңіріміздің шығармашылық жұмдары мерекенің көркін қыздырды. Ән жыры мен көктемді қарсалып ойын сауық құрды. Маслинцыдан қысты шығарып салуға ұласқан мирам кешірім мен қонақжайлықтың нышаны десекте болады. Бұл күндері бір-біріне қонаққа барып, ел өкпе реніштерін ұмытады, құймақтар пісіріп, дәм таратады. Қысты шығарып салу мерекесіне жиналған халықтың қарасы қалың. Бүгінгі күні олар ерекше көңіл көтерді. Соның ішінде балалар да, себебі қыс бойы қаңтарылып тұрған әткеншектер іске қосылды. Бар дүние жанданып, жерана жаңарған уақытта көктемдік қарсы алу мерекесінің аталып өтілуі ежелден басталады. Славян халқының көңілді салт-дәстүрді орындауына ауа райы да оң қабақ танытты. Қала халқына бүгінгі осындай жадырап тұрған мереке күні ауа райымызда тамаша болып тұр. Сондықтан да халыққа осындай тек қана жадыраңқы жаздай мейрамдарыңыз құтты болсын. Әр уақытта дендеріне саулық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Өмірімізде тек осындай бейбіт күндер бола берсін деп тілейміз. Барша халықты Масленица мерекесімен құттықтаймын. Барлығына, отбасыларына бақыт, береке тілеймін. Жақсылық болсын. Бүкіл отбасына Масленица мерекесімен құттықтаймын. Бүкіл отбасына бақыт, денсаулық, зор байлық тілеймін. Орал қаласында Масленица мерекесі күшті өтіп жатыр. Барлықтарыңызға осы мерекеде денсаулық тілеймін. Отбасыларыңызға амандық. Осылай мейрамды қарсылай берейік. Сондай ақ мейрамда саябақ ішінде кәуаптар, тәттілер, құймақтар сатылды. Жиналған жұрт игі тілектерін қарша жаудырды. Всех уральских поздравляю! Барша халықты қысты шығарып салу мерекесімен құттықтаймын, денсаулық тілеймін, достығымыз мәңгілік болсын. Біздің елімізде әр ұлттың салт-дәстүрі жақсы сақталып қалған. Мереке көп болып, көп ұлтты отбасымыз ынтымақта өмір сүре берсін. Көктемнің аяқ басқанын аңғартатын ерте бір жарған қызыл талдардың саудасы бұл күні жақсы жүрді. Себебі бұл өсімдік сенімнің белгісі ретінде қалыптасқан мерекелердің нышаны болып табылады. Қысты шығарып салу мерекесінде міндетті түрде қарақшы әйелдің денесі өртенеді. Биылғы жылы да бұл дәстүр жалғасын тапты. Егер қарақшы әйелдің денесі тез өртеніп жанып кететін болса, көктем қыр астында деген сенім бар. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы.